Соңғы кезде елімізде есірткі сатумен айналысып жүрген жастар жүйе ұсталып жатыр. Олар жеңіл ақша табамыз деп осылайша болашақтарына балта шауып жүр. Осы ретте профилактикалық мақсатта оқушылармен, студенттермен, полицейлер, прокурорлар кездесу өткізді. Ерке Ертістің жағасында нашақорлыққа жол жоқ. Атымен қаламыздағы жоғары оқу орындарының бірінде студенттермен шара өтті. Басты мақсат жастардың есірткіні жасау, тасымалдау, сақтау сынды. Заңсыз әрекеттерге бармауын алдын алу болдырмау. Онда полицейлер мен прокурорлар статистикалық мәліметтермен бөлісіп, қылмыстық жауапкершіліктің болатынын айтты. Много молодежь, они не знают. Жастардың көбісі осында қылмыстары үшін қандай жауапкершілікке тартылатынын білмейді. Сосын курьер болып, есірткі жүгін тасымалдап жатады. Заң бұл бағытта өте қатаң. Есірткіні психотроптық заттарды жасау, сақтау, сатып алу, тасымалдаумен айналысқандар өмір бойына бас бостандығынан айырылады. Нашақорлық есірткі тарату қоғамның дертіне айналды. Онымен күрес жан жақты болғанымен есірткі таратушылар әлеуметтік желіде емін еркін жұмысын жасап отыр. Ол қармаққа жастардың түсіп қалатыны өкінішті. Так как я являюсь, во-первых, отцом. Мен өзім әке болғандықтан есірткі мәселесі бүгінгі қоғамда маңызды деп ойлайым. Проблема мектептерге де жетті. Телеграм канал арқылы ақша тапқысы келетін жастарды, оқушыларды, балаларды арбап отыр. Әлбетте олар басында даяшы әкімшілік қызметтерін ұсынып кейін алдап алады. Жастар курьер болып ұсталып, қылмыстық жауапкершілікке тартылып жатады. В Инстаграме пишут им, хотите заработать? Өз кезегінде жастар да бастарынан өткен оқиғалармен сұраққа қатысты пікірлерімен бөлісті. Самал Қалиқызы, Дәурен Сыздықов, Ертіс ақпарат.